Келесі жылдан бастап дихандарды қолдау үшін форвардтық қаржыландыру тәсілі енгізілмек. Шаруаларға әкімдік жанындағы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан пайызсыз несие беріледі. Бұл олардың көктемгі дала жұмыстарына кеткен шығынын жабуға көмектеседі. Әрі күзде түскен өнім форвардтық әдіс арқылы сатып алынып, ел аумағына тарайды. Мұндай өзгеріс әсіресе қаржы жоқтығы қолбайлау болып, жерге соқа сала алмай отырған дихандарға демеу болары сөзсіз. Пайызсыз несиеге құжат тапсыру келер жылдың 10-шы қаңтарына дейін жалғасады. Мамандар дихандардың тұқым мен минералды тыңайтқышқа кететін шығынының 50% субсидиялау биыл да жалғасады дейді. Міндеттері еккен, жинап алған жаңа өнімді ішкі нарыққа жеткізу. Яғни бұл осы форвардтық сатып алу механизмдерінің арқасында ең алдымен ішкі өнімді қамтамасыз ету, сонымен қатар оның бағасында тұрақты болады деген ойымыз бар.